картадағы мына қаламсаптағы жазуларға қарап сөйлемді қосып жалғастырып айтамыз. Қандай сен? Мен өте білімдімін. Тамаша. Мен бүгінгі сабақ ғажап өтеді деп сенемін. Ой, жарайсың. Мен өз өмірімнің патшасымын. Керемет, өз өмірінің патшасы. Бүгінгі сабаққа керемет қатысамын деп ойлаймын. Тамаша. Бүгінгі сабақ өте жақсы өтеді деп ойлаймын. Керемет. Мен сабаққа өте қатты белсенді дайындалдым. Кел. Мінекей, асықталды. Асық біздің ұлттық құндылығымыз балалар, ұлттық ойынымыз. Домбырамен бағаланасыздар. Бұл домбыра біздің ұлттық құндылығымыз. 7 қазынамыздың бірі екен. Сондықтан осы 7 қазынамыздың бірі домбырамен бағалаймыз өзімізді. Мұнда 10 балдық жүйе көрсетілген. Әр жауап берген сайын дескриптор бойынша өздерің жауап бергендерді бағалап, өзімізді бағалап отырамыз. Тамаша. Балалар, сендер қолдарына мұхиттарды алып бөлістік, не үшін мұхитпен бөлістік? Яғни бүгінгі сабағымыздың тақырыбы немен байланысты екен? Немен байланысты екен сонда? Сабағымыз мұхит және мұхиттың бөліктері екен, балалар? Дүниежүзілік мұхиттың географиялық жағдайы, дүниежүзілік мұхит қанша мұхит бар және мұхиттың қандай бөліктері бар? Бүгінгі сабағымыз осымен байланысты екен. Жалпы дүниежүзілік мұхиттың құрамын анықтаймыз, географиялық жағдайын анықтаймыз және мұхит қандай құрамдас бөліктерден тұрады? Теңіз, бұғаз, шанақ сияқты бөліктерден тұрады ғой. Біз бүгінгі сабағымызда осыны анықтайды екенбіз. Алдыңғы біліміміз бізде гидросфераның бөліктері, дайынбыз ба? Ендеше 3 топ, өзенді бірінші топ, келесі топ көлді, сендер сарқыраманы тауып белгілейді. Келіңіздер, Айзере келіп. Тамаша, барлығы дұрыс екен, қанша мұхит бар екен? Қандай мұхиттар бар екен? 4 мұхит бар екен, картадан кім көрсете алады 4 мұхитты? Кәдімгідей? Мына жерде Тынық мұхиты, мына жерде Атлант, мына жерде Үнді мұхит, және де мына жерде солтүстік мұзды мұхиты. Тамаша. Балалар, Қазақстанға қай мұхит жақын деп ойлайсыңдар? Қазақстанға Атлант мұхиты жақын. Себебі Қара теңіз Атлант мұхитының құрамына кіретін болған. Жарайсың, дұрыс, тамаша. Аяла, балалар былай бағалаймыз, домбырамен бағалаймыз, мына жерге аттарымызды жазамыз. Қазір Аяла жауап берді, яғни балды не істейміз? Осылай көтеріп отырамыз. Жарай ма? Балалар, дүниежүзілік мұхиттың бөліктері неден тұрады екен? Мұхит үлкен айдын, соның ішінде теңіз, бұғаз, шанақ бар екен. Яғни теңіз дегеніміз не екен? Бұл жер ғаламшарында 63 теңіз бар балалар. Алып жатқан аумағы ол теңіздің, мұхиттың ішінде болады екен. Және ол жануарлар дүниесінен, өсімдіктер дүниесі жөнінен және суының қасиеті жөнінен мұхитта ерекшеленіп тұратын бөлігі екен. Картамен жұмыс жасаймыз қазір. Қолдарына кескін карталарын да аласыңдар және атлас карталарын да аласыңдар. Сосын Тынық мұхитындағы ауданы қанша екен? Оның ең терең жері не екен? Қандай теңіздер кіреді екен құрамына? Қандай шанақтар кіреді? Қандай бұғаздар, аралдары кіреді? Қолдарымыздағы кестені толтырайық. Балалар, картаға қарасақ, қатты көптілдік болып тұрады
жататын жер, яғни ол ең терең жер екенін біледі. Енді мысалы мынау Тынық мұхитындағы ең терең жер қай жерде ойлайсың? Мариан шоғылмасы, көрсете қошқан ең көп жүріп тұр. Мінекей дұрыс. Міне 11 мың қанша? 11.022. Дұрыс. Ал балдар тапсырманы аяқтадық па? Кәне? Жарайсыңдар. Балдар, былай істейміз. Қазір сендер үнді мұхиты. Бәріміз тапсырманы аяқтасақ, үнді мұхитынан бір оқушы келіп, үнді мұхитының теңіздерін, бұғаздарын, шығанағын, үнді мұхитының ауданын айтайық. Ал Тынық мұхитынан бір оқушы және Атлант мұхитынан бір оқушы келіп айтайық. Кім келеді? Ал келеді. Нұрғыздар үнді мұхитының теңіз ауданы. Үнді мұхиты. Оның ауданы 76,2 миллион километр квадратты құрайды. Ең терең жері Ява шұңғымасы. Дұрыс. Ява шұңғымасы болады. Оның шығанағына Аден шығанағы және Персі шығанағы жатады. Тағы үлкен бір шығанақ бар, Бенгал шығанағы. Ал енді оның теңіздері Қызыл теңіз және Араб теңіз, көрсете Араб теңізін. Жоқ. Жарайсың. Одан кейін қандай бұғазы бар? Қандай бұғазы бар? Мазамбик бұғазы. Жарайсың, тамаша. Жақсы қайда Тынық мұхитын? Қайдан бір шетінде тұрамыз, басқаларда көріңдер. Беринг теңізі, Аляска шығанағы бар. Және? Сосын Беринг бұғазы бар. Дұрыс. Сосын Калифорния шығанағы және түбегінде бар. Келесі, қай теңіздерді Евразия жағалауынан көрсете ғой? Тасман теңізі бар. Сосын Филиппин теңізі бар. Евразия жағалауына қарай өтеміз. Кім көмектеседі? Кім көмектеседі? Нұрдәулет келе ғой? Ақбота теңізі бар. Жарайсың. Ақбот теңізі. Қай теңіздерді көрсете ғой? Қолдар бұқасына дұрыс. Қытай және? Шығыс Қытай теңізі. Жапон теңізі. Дұрыс. Және сары теңіз бар екен. Жақсы. Рахмет. Дұрыс. Ал Атлант Ибрагим келе ғой? Ибрагим келе ғой? Атлант мұхиты ауданы 91,7 миллион километрді құрайды. Дұрыс. Ең терең жері Пуэрто Рико. Дұрыс. Және де шығанағы Мексика және де Гвинея шығанағы. Гвинея шығанақ. Тағы қандай шығанақ бар? Дұрыс. Бискай бар, Гудзон бар. Ары қарай. Бұғаздары Магеллан және де Дрейк бұғазы. Ол қандай бөліп тұр? Неменені бөліп тұр? Дрейк бұғазы? Дрейк бұғазы оңтүстік Америка мен Антарктикада болады. Дұрыс, тамаша. Ал теңіздері жерорта теңізі, Қара теңізі және де Мексика мен Кариб теңіздері. Балалар Каспийше дейді. Каспий неге жатады? Көлге. Каспий көлге жатады. Неге кім дәлелдейді? Ал асабалар Себебі бұл теңіздермен байланыспайды. мұхиттармен байланысы. дұрыс. Мұхитпен байланысу керек. Сонда Каспий көл, Қара теңіз, жерорта теңізі дұрыс. Және солтүстік теңізді көрсетеміз. Солтүстік теңіз. Ұлыбританияның қасында. Әлі. Балтық теңізі, жарайсың. Норвег теңізі. Дұрыс. Жарайсың. Жақсы, рахмет. Балалар, Тынық мұхиты сендер бағалап жүріңдерші, кім бағалайды? Алаяла бағалап жүрші. 2 жұлдыз бір тілекпен бағалашы.
менің бірінші жұмысым олар картадан түсініп мұхиттардың барлығын қателеспей көрсетті. Және де жанындағы бұғаз, шығанақ барлығын дұрыстап көрсетті. Қандай ұсыныс айтасың? Бұларға сәттілік. Жарайсың. Бәрін дұрыс көрсете алған үшін сәттілік, иә? Жақсы. Кән балалар, стартты басамыз. Кім қанша уақытта анықтайды? Қанша пайыз болды? 74% болды. 5 минут 17 секундта аяқтадық. Ал балалар, келесі тапсырма бізде сабақты қорытындылайық. Ойлан тап әдісі. Қазір мына жерде сұрақ шығады. Бал өзіміз дескриптор бойынша бал қойып отырамыз. Аяла, сенде қанша бал болды қазір? Менде 8 бал болды. Айбек, сенде қанша бал болды? Менде 7 бал болды. Жарайды, тас тапсырма аяқталғанда 10 бал болады, иә? Топ-топ болып жауап береміз. Жарай ма? Үнді мұхиты сендерге. Дүние жүзінде неше мұхит бар? Кән? Айта бар. 4 мұхит бар. 4 мұхит бар. Жарайсың. Алтын мұхиты дайын отырамыз. Ең терең шұңғыма қалай аталады? Мариам шұңғымасы. Ой, жарайсың, десем жарайсың, молодцы. Ал.
қайталау сұрақтары. Үшінші топ сендерге. Пуэрто Рико шумасы қай мұхитта? Ой, жарайсыңдар, ал айта отырмын. Көркем ал? Жарайсың. Атлант мұхитының ең терең жері, е? Ал үнді мұхиты, ең үлкен мұхит қайсы? Ал енді айта тұршы. Тынық мұхиты. Жарайсыңдар. Ал тынық мұхиты, аудан 76 миллион. Дұрыс, аудан 76 миллион үнді мұхит емес па? Ал Атлант мұхиты сендерге Мексика шығанағы қай мұхит па екен? Ал айта тұршы. Жарайсың. Тамаша балалар. Сендер сабаққа өте белсенді қатысып жатсыңдар. Нөлдік меридиан қиылыспайтын мұхит. Кім айтады? Кел, көрсете қойш. Там нөлдік меридиан кән? Қапа шетінде тұрамыз. Нөлдік меридиан осы. Иә. Оған қиылыспайтын Тынық мұхитымен үнді. Жарайсың. Тамаша. Балалар сабаққа өте белсенді, жақсы қатыстыңдар. Балалар, бүгінгі сабақ туралы пікірлеріңді 3 сөзбен жазып білдіріңдер. Ал, балалар, сабақ түсінікті болды ма бәріңе? Ал балалар, үйге тапсырма, осы 25-ші параграфты оқимыз және кескін картаға бүкіл мұхиттардың несін түсіреміз. Жаңағы айтылып жатқан теңіздерді, бұғаздарды, шығанақтарын түсіріп келеміз. Ал аялада 10 балл, жан сезімде 7 балл. Жақсы, балдарыңды бәрін жинап беріңдер. Сабақ аяқталды. Сұрақтарың бар?